Достар, сіздермен бірге Тачо. Я паук, я паук. И жоғалшы камера қара жоқ. Достар, қараңдар, мен мынандай үй жаңа сіздерді арт шетінен бер шетінен көрсеттім, достар. Енді осы үйдің ішіне кіретін боламыз. Әне мынаны назар аудармай қойыңдар, кіре емес, достар. Қараңдар, біріншіден бұл жерде машина бар, өзім отырамын, өзім айдаймын. Достар, жүретін машина дейді. Мынау, достар, светті өшіртеді, жандырады, күшті техника. Және де мына жерде қазір оларды көрсетемін сіздерге, достар. Достар, және де бұл жерде мынандай ванна бар, есігі жоқ, қандай күшті ванна, достар. Так, және де бұл жерде, достар, не бар екен? Стол бар екен. Мына жерде жалғыз тұрып тұратын дегендер бар екен. Так, достар, қараңдар мына жерде. Достар, мына жерде сундуктар бар екен. Және де мына жерде көп, достар, машина, машина, достар, машина. Машина бар екен, және де және не бар екен? Достар. Достар, көбейтіп қояйық. Мына жерде тағы бар екен. Не бар екен? Бассейн, достар. Nerede stollar var екен. Nerede табиғатты көріп отырған столдар екен, достар. Мен творческийде сіздерге көрсетіп жатырмын, достар. Және де балкон бар екен, ана жерінен шықсақ, достар, бұл жерден шыға бере аламыз. Қараңдар, балкон бар екен, достар. Тағы давайте кірейік, тағы көрейік. Мына жерде не бар екен? Мына жерде тағы бір стол бар екен, достар. Мынау жаңағы жері ғой. Достар, басқа жеріне барайық, давайте. Лестницаға одан кейін көтерілейік. Көріп шығайық бүкіл жерді тауып, достар. Мына жерде кітаптар бар екен, сундук бар екен, достар. Және де не бар екен мына жерде? Мынау жаңағы бөлме. Осы ма? Жаңа бұл не екен ғой, достар. Басқа жерге тез өтіп жіберетін, достар. Алға қарай барайық, достар, көрейік. Мына жерде печка бар екен, стол бар екен. Мына жерде зомби қайда жүр екен? Өтіп тастаймыз қазір, достар, көрсек. О, тауып ғой, достар, ұстап қойып бар. Және не бар екен, достар, мына жерде? Және де мынандай тағы да столдар бар екен. Және не бар екен? Мынау түсіріп жіберейін деп тұр ғой бізде. Иә. Иә, сондай, иә, достар, мынау қаптың зомбилардың вообще. Мына жерде мынандай жер бар екен, достар. Достар, қаратсайық, давай, қайсың басыңдар? Come on. Достар, қардың текстуркасы басқаша деп тұрсаңыздар, білмеймін. Просто сондай шығар. Давайте, достар, ары қарай үйді көрейік ары қарай. Nereye қайтадан келдік қой біз, достар. Давайте, достар, шығып көрейікші сыртына қарай. Не обращайте внимание. Достар, ана жаңа лестницаға шығамын деп жатыр едім ғой. Давайте жүріңдер, шығып келейік. Ол лестница қаяқта қалды екен? О, тауып алдық, достар. Давайте шығайық енді лестницаға. Вот, достар, қарайық енді. О, алаң бар екен, футбол ойнайтын, достар. Қараңдар, футбол. Бірақ Майнкрафт футбол мяч жасаған болса ғой, тебе алатын, достар. Күшті болатын еді даже. Бірақ уже разработчик түк жасамайды Майнкрафтқа. Уже жасағысы келмей ма біреулер. О, мынаны қараңдар. Ой, не жасап қойған? Мен жабыламын десем сақтарым. Мынау жаңағы алаңға қайтадан келеді екен және мынандай. Бұл не, давайте, достар, көрейік. Кровать бар екен, отыратын жерлер бөледі, тағы сундук. Нормально так дом мынау. Егер, достар, сіздер тағы осындай өте күшті үйлерді көргілеріңіз келсе, достар, осы видеоға 5 лайк жинап жіберейік, сол кезде мен сіздерге тағы бір үйді көрсететін боламын, достар. О, туалет екен ғой, достар, туалет. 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 Так, достар, және де мына жерде су, почти су ғой, достар, иә. Топастыр қазір мен, достар, шедевр көрсетемін сіздерге, шедевр. Шедевр жасау үшін, достар, бізге аған кіреміз. Енді біз үшін мынау керек. Мынау не тағы? Стол алып тастаймыз. Мақұл, достар, ары қарай көрейік. Қол жуатын жер екен. Мынау не тағы енді? Ой, жасамайтындар жоқ екен ғой, достар. Уа, мынау не? Мынау үстідегі астыдағы үстіден көрсететін бір бәлесі. Мына жерде баяғы сундуктар, сондай тағы бір бәлелер бар екен, достар. Және не бар екен, достар? Мынау не? О, достар, мына жерге факел қойып қойсақ жынды болады ғой. Қазір көрсетемін, достар, сіздерге. Так, факел қайда? Факел, факел, факел. Так, факел осы жерде тұр екен. Міне. Факел қоя аламын екен. А, ол қойылмаса мынандай зат бар еді ғой, достар. Так, ол қай жерге кетті? А, вот, вот, достар, қараңдар. Вот, жақсы болды. Спать можно только в ночью. Негізі бір версияларында просто бастан бітсе сохранить етілесің ғой, достар, оны ақ көргенмін мен ондай версияларын. Мақұл, мақұл, күшті, күшті. Так, достар, тағы не бар екен мына жерде? Тағы нормальный бір заттар бар ма екен? Мынаны көріп тастадық, достар. Уақыт іздеп жүргім деп тұрған жоқ, достар. Мына бассейнге жол ғой, достар. Уха, мына жерде шомылған. Мынау немене тағы? А, бір тесік бар ойласам. О, достар, жақсы жасаған, не қараңдар, фонарь бар екен. Фонарларды қалай қосатынын білмей тұрмын, достар, просто достар. Фонарларды қалай қосатынын білмей тұрмын. Мына жерде не бар? Морской фонарь деген бар еді ғой. Ішінде жарық болып тұрады, достар. Ішінде жарық болып тұрады. Дауыс естілмейтін, достар.